Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасында бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Жаңалық тізгіншісі мен Нұргүл Жангелдіқызы. Алдымен аңдатпаға кезек берейік. Біз қазір Жайық Жылуқуат акционерлік қоғамының су қазандығында тұрмыз. Бүгін қысқа дайындықты пысықтау мақсатында келген қала әкімі осында қандай бағытта жұмыстар атқарылып, не нәрсе жаңғыртылатындығын біліп қайтты. Бұл жөнінде толығырақ алдағы сюжеттен біле аласыздар. Батыс Қазақстан облысында рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша жаңадан құрылған жобалық кеңсе ерекше идеяларды іздейді. Бұл жобалардың ерекшелігі бір жобаға бір команда ғана жауапты болады. Бизнес бастау бағдарламасы арқылы өз кәсіптерін ашқан жиырмалық бизнес субъектілердің бүгінгі таңда халық қуалағандай тақырып толығырақ мен Ажар Хамитова тарқатамын. Жайық Жылуқуат акционерлік қоғамының жылыту қазандығы жаңғыртуды талап етеді. Ал оған қажетті қаражаттың сомасы 6,7 миллиард теңгені құрайды. Бұл жөнде бүгін қысқы маусымға дайындықты пысықтау кезінде кәсіпорын басшысы Мұрат Байменов мәлімдеді. Жылу таратушыларға бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Бағдат Азбаев пен Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев арнайы барып, жұмыс барысымен қысқа әзірлігімен танысты. Тілші тарқатсын. Жайық Жылуқуат акционерлік қоғамы әлі де газ жеткізушілер алдында борышты. Оның салдарынан жоспарлы түрде жүргізілуі тиіс жөндеу қараша айында қалдырылды. Ол жапондық өндірістің жабдығы болатын. Мамандар бұл жағдай жылыту маусымын дер кезінде басталуға кедергі болмауын ойластыруда. В октябре они должны нам представить уже окончательную технику экономический. Қазанда олар соңғы техникалық жоспарды жан-жақты талдап беруі тиіс. Содан кейін келісім жасалады. Келесі жылы біздер жеткізушіні анықтайтын боламыз. Биыл біздер жобалық сметалық құжаттамаларды жинақтаймыз. Және бірнеше турбостанса ауыстырылады. Тәулік бойы қысы жазы жұмыс жасау мүмкіндігі туындап сапасы артпақ. Жылу қазандығын жөндеуді Европалық қайта құру және даму банкының көмегімен атқару жоспарлануда. Ол қаражатқа екі турбо агрегатпен тұзын алу үшін суды құрғатып салқындататын құрылғы алынады. Қазір сол мақсатта зерттеу жүргізіліп жатыр. Жылыту электроорталығында 340 адам жұмыс атқарып келеді. Қазіргі таңда қысқа дайындық жұмыстары қарқынды жүруде. Жалпы өз қаражаттарына 349 миллион теңге бөлінген. Соған жылыту қазандығының күрделі жөндеуі және екі жаңағы бу шығаратын қазандықтың күрделі жөндеу жұмыстары атқарылып келеді. Қазіргі таңда екі қазандық бу шығаратын қазандықтардың жұмысы түгелдей аяқталды. Қыстың қамын жазуылап, жылыту маусымына дейін бар мәселе шешілуі тиіс екендігін қала әкімі Мұрат Мұқаев баса айтты. Ол үшін коммуналдықтарға борышкер тұтынушылардан төлемақыны өндіріп алу қажет болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК 42 телеарнасы. Бас Қазақстан облысында рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша жаңадан құрылған жобалық кеңсе ерекше идеяларды іздейді. Ізгі бастаманы қолға алған жоба қызметкерлері облыстық әкімдікте орналасқан. Бұл жерде олар халықты рухани тұрғыдан байытып, ел тарихын терең меңгеріп, мәдени ағарту бағытын жетілдіру үшін ең үздік жобаларды жүзеге асырумен айналысатын болады. Мәселен, бір сарынды шаралардың орнын алмастыратын, көпшілік қызығушылығына ие болар жоба авторлары болса, кеңсеге барып жүгіне алады. Толығырақ келесі сюжетте. Жаттанды да жауыр болған шаралардан қазір көпшілік мезі болған сыңайлы. Сондықтан руханият бағдарламасы аясында жас пен жасамышқа тың серпін беретін, ел мүддесін көздейтін шараларды заманауи үлгіде ұйымдастыруға жеттігі көтеріліп отыр. Қазіргі күні өңірлік кеңсеге 20 жоба мен 100-ден астам шара жоспары келіп түсіпті. Олар білім, туризм, мәдениет, тарих салаларын қамтиды. Қазіргі таңда 5 жылға арналған облыс бойынша жоспар дайындап жатырық. Бұл жобалардың ерекшелігі бір жобаға бір команда ғана жауапты болады. Яғни бірнеше жобаларға бірнеше адам жауапты болмайды. Өйткені одан біздің жұмысымыздың тиімсіздігі болады. Сол себепті әр жобаға арнайы өзінің командасы болады. Жүзеге асыруда енді кез келген жобаның барлығын біздер эксперттік совет дейміз, біздер облыс көлемінде ашылған. Бұл осы эксперттік кеңестің құрамымен солардың келісімімен бекітіп, соның негізінде ғана жұмыс істеуге кірісеміз. Жобалардың бағыттары әртүрлі, дегенмен барлығы ел тарихы мен мәдениетін терең меңгеріп, рухани тұрғыдан жетілдіруге, қоғамға ықпалын тигізуге бағытталған. Туған жер бағдарламасы мен ішкі саясат басқармасы 12 ауданды аралап, баспасөз саяхатын ұйымдастырмақшы. Аймақта және ауданда арнайы сарапшылар кеңесі құрылған. Ішкі саясат басқармасы туған жер бағдарламасы аясында биыл блок турларды қолға алғалы жатыр. Ол блок турлардың негізгі бағыттары олар облыс көлеміндегі көптеген сакралдық жерлер, табиғи бай жерлер және туристерді қызықтыратын керемет жерлердің барлығын фото бейнеге түсіру болып табылады. Сонымен қатар
Облыс көлемде туған жер бойынша сайт құру жоспарланып жатыр. 100 жаңа тұлға, әсем шежірелі орындар, ашық аспан астындағы мұражай, өлкетанудың онлайн курстары мен әлеуметтік маңызды жобалар жәрмеңкесі және пікірталас алаңы халықтың қызығушылығына ие болады деп күтілуде. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гаврев, ТДК Хырғика, телеарнасы. Бизнесті бастау бағдарламасы еліміздің 150 ауданда қолға алынған. Аталмыш жоба аясында жеке кәсібін ашқысы келетін жандарды мамандар бір ай бойы бизнесті қалай дұрыс жүргізу қажет осы мәселе турасында бағыт-бағдар беріп оқытады. Өңіріміз бойынша аталмыш бағдарлама 5 бірдей ауданда жүзеге асып жатыр. Солардың қатарында зеленовтық кәсіпкерлер де бар. Бизнесті тиімді жүргізуді үйренген бизнес субъектілерінің бүгінгі хал-ахуалы қандай? Толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Бизнес бастау бағдарламасы арқылы бір ай көлемінде оқып, кейін өз кәсібін айналысуды бастап еткен жеке кәсіпкер Сабырғали Сезенов бағдарламаның көмегімен сұйық май шығаратын зауытты іске қоспақшы. Ол 3 миллион 400 мың теңге болатындай төмендетілген несие алыпты. Зауыттың іргетасы жақында ғана қаланған. Кәсіпкер ағымдағы жылдың қазан айынан бастап өндірген өнімін бұқара халыққа ұсынуды жоспарлап отыр. 15-20 күн бұрын кредитование ақшаны только алдым. Алған бойда тоже сол бір кісімен телефонмен интернетпен сөйлесіп сол кісіден барып алып келдім. Өскеменовск облысы, поселке Зырянск районы алып келдім. Қанша тұрады бұл? 2 миллион 200. Бұл Дариян ауылдық округінде кәсібін дөңгелентіп отырған Артур Озер. Ол бала күннен еңбектеніп бүгінгі таңда кілем жуатын кәсіп орнын ашқан. У меня был скутер, то есть у меня есть скутер. Мен бала күнімнен түрлі жұмыспен шұғылданып келемін. Кілем жуу кәсібіммен осыдан 6 жыл бұрын бастадым. Қазір кілемдерді тапсырыс берушіден көлікпен алып кетіп, қазақ үйінде табыстаймыз. Ата-анама деген алғысым шексіз. Зеленов ауданы бойынша асыл тұқымды ірі қара малды сату ісі де қарқын алуда. Кәсіпкерлер бүгінгі таңда Абердин Ангус тұқымды ірі қара малын Қостанай өңірінен алып келеді. Кәсібін кеңейту мақсатында бизнес субъектісі бизнес бастау бағдарламасы арқылы 3 миллион теңгедей төмендетілген несие алмақшы. Бизнес бастау туралы біздерге хабарласқан осы. Сіздер осындай салада жұмыс істеп жатыр екенсіздер, сол оқуға келдік, сол оқып. Бүгін таңда бітіріп жатырмыз сол оқуды. Сол енді несие алу жолындамыз. Зеленов ауданы бойынша бизнес бастау бағдарламасы қараша айына дейін 188 азаматты оқытуда жоспарлап отыр. Оқу мерзімі бір ай. Оқу процесі барысында бизнес-тренерлер болашақ кәсіпкерлерге бизнес жоспарын құрастыруға көмектесетін көрінеді. Қазіргі таңда бастау бизнес бағдарлама бойынша 93 адам оқытылды. Соның ішінде 26 жоба қаржыландырды. Қаржыландыру ауыл шаруашылық қаржылау қорынан қаржыландырып жатыр. Және де микрокредитін организация, және де кредитін товариство арқылы қаржыландырып жатыр. Бастау бизнес бағдарлама бойынша жаңағыдай ауыл тұрғындары 18 миллионға дейін қаржыландыра алады. Әртүрлі жобалар болады. 80% ауыл шаруашылығы айналасында, 20% жаңағыдай ауылдың ішінде бизнес өзінің жаңағы кәсібін ашу. Еліміз бойынша бизнес бастау бағдарламасы 150 ауданда қолға алынған. Ажар Хамитова, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабарев, ТДК Хырғика, телеарнасы. Ағышыл Қазақстан демократиялық партиясы Алаш Орданың 100 жылдығын арнап Алаш жолымен атты ғылыми экспедиция ұйымдастырды. Данымдық шара аясында Алаш Орда арыстарының жүріп өткен жолдары мен Атырау облысының бір топ ғалымдарды жүріп өтуде. Қызылқоға, Ойыл, Қараөтөбе, Жымпиты жерлерін аралаған зиялы қауым өкілдері енді Орал өңіріне табан тіреді. Экспедицияның басты мақсаты ұлт тарихынан ойып тұрып орын алар Алаш Орда тарихына қатысты тың деректер іздестіріп тарихи орындарды көру. Экспедиция мүшелері Алаш Орданың төп қазығы саналар батыс жерінде де бір қатар деректер жиналды. Қазақ мемлекетінің тәуелсіздігінің бастауында ақиқат бұны жоққа шығара алмайды. Сол Алаштың арыстарының сол кездегі мұраты, сол кездегі тәуелсіздік үшін күресі бұл бүгінгі күнде өзін жалғасын тауып отыр деп ойлаймын. Сондықтан Алаш ол өшпейтін тарих. Бұны алда да Алаштың тарихы кең түрде зерделеніп жеткізіле береді деген сенімдемін өзім. Құрметті көрермендер, назарларыңызға өзге де жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыз. Алматыда 22 жастағы бойжеткен көпірден секіріп қаза болды. Қайғылы оқиға Алматы аренасынан төмен Момышлы көшесінде болған. Куәгерлердің айтуынша 1995 жылғы қыз көпірден секіріп кеткен. Бұл уақытта оңтүстік бағытта Hyundai Accent көлігі келе жатқан. Көлік қызды іліп әкетіп, ол алған жарақатынан оқиға орнынан көз жұмды. Алматы полициясы оқиғаның мән-жайын анықтап отыр.
Ақмола облысында дәрігерлердің өтірігінен қыз бала 14 жыл бойы жетімдер үйінде тәрбиеленген. Мұндай жаға ұстатарлық жаңалықты Ақмола облысының прокурорлары мәлімдеп отыр. Оқиға 14 жыл бұрын орын алған екен. Уақытынан ерте босанған анаға перзентхана қызметкерлері баласының шетінеп кеткенін айтып, сәбиді белгісіз себептермен балалар үйіне өткізіп жіберіпті. Прокурорлар бұл жағдайда жетім және ата-ана қамқорынсыз қалған балалардың құқықтарын қорғалуын тексеру барысында анықтаған. Балалардың құқығын қорғаумен айналысатын органдар қызметкерлерінің өз міндеттерін орындамауы салдарынан жеткінші қыз 14 жыл бойы ата-ана қамқорлығын көрмей өсті. Туған кезінен бастап қыз бала жетімдер үйінде тәрбиеленген. Тексеру барысында анықталғандай, нәресте туылған сәтте небәрі 950 грамм болыпты. Денсаулығы аса ауыр жағдайда болғандықтан оны дереу жансақтау бөліміне жатқызған. Ал перзентхана қызметкерлері анасына сәбидің шетінеп кеткенін айтқан. Анасы да ешкімді тергеп тексермепті. Ал перинаталды орталықтың өкілдері сәбиді тастанды деп құжат толтырып, оны балалар үйіне өткізіп жіберген, дейді Ақмола облысының прокурорлары. Осы күнге дейін жеткенше қыз Ақкөлдегі балалар үйінде тәрбиеленіп келген. Қазір ол ата-анасына беріліп, өз үйіне оралды. Ал перинаталды орталықта прокурорлар тексеру жүргізіп жатыр. Ресми жаңалықтарға кезек берсек. Халықаралық мамандандырылған Экспо 2017 көрмесі күллі әлемге жаңа жобалары мен тың жаңалықтарын таныстыруда. Мәселен, Коста-Рика елі энергияға тәуелділіктен бір жылы арылып, қазір баламалы энергия қуатын қарқынды дамытып жатқан елдердің қатарында. Көмір мен түрлі мұнай өнімдері сынды табиғи қазба байлықтарынан өткен ғасырдың ортасында алшақтаған елде бүгінде электр қуатын 100% су электр станциясын күн батареяларынан, жер мұнараларынан және қоқысты өндіру алады. Коста-Рика сынды Экспоға қатысушы елдердің өзге де жетістіктерін келесі сюжетімізден көрейік. Табиғатының салқындығына қарамай, Финляндия қазір қазба байлықтарында пайдаланбай баламалы энергия көздерін өндіруді қарқынды жолға қойған. Финдіктер халықаралық көрмеге толқынды және үйкеліс энергиясының көмегімен электр қуатын өндіретін толқынды генератор әкелген. Біз Финляндия ең павильонында болғанызда, олар бізге әлемде ең таза су өз елдерінде екендігін айтты. Соған қарамастан, олар суды өте қатты үнемдей біледі. Мысалы, аталған елде әрбір үйде су есептегіш құрылғылар орнатылған. Ал құрылғының басты ерекшелігі тек суды қанша мөлшерде тұтынғанын есептеп қана қоймайды. Егер су келіп тұрған құбырдың істен шығып, су далаға кетіп жатса, есептегіш құрылғы суды бір жала айырып тастайтын көрінеді. Бүгінде Финляндия елі тұрмыстық қалдықтарды 90%-ға дейін өңдеп, биологиялық қалдықтардан бөлінген метан газынан жылу және электр энергиясын алып, кәдеге жарататынын әлем біледі. Ал румындар көрмеге келуші халықты лазерлік сәулелерімен таңғалдырып жатты. Румыния елінің павильонынан Бухаресте салынып жатырған ғылыми зерттеу орталығының жобасын тамашаладық. Жобаның ерекшелігі онда арнайы лазер орнатылған. Ол күн энергиясының 10%-ына дейін бере алатын үлкен қуатқа ие. Сонымен қатар, сол лазерлік сәулені келешекте қатерлі ісік ауруларын емдеуде де пайдалану жоспарлануда. Грузия елі де баламалы энергия көздерін өндіруде зор нәтижеге жетуде. Мәселен, үстіміздегі жылы Грузияның Гори қаласында 21 мегаваттық қуаттылығы бар жел электр станциясы салынған. Естеріңізге сала кетсек, бүгінгі күнде Экспо көрмесіне келушілер саны 1 700 000-нан асып жығылған. Ал келушілер саны жағынан көш басып тұрған Нұрәлем, коммерциялық және Шелл павильондары. Веселая идея плюс. Көтерме бөлшектік супермаркеті маусымдық сатылымның басталғанын хабарлайды. Тамыз айы мектепке дайындықтың қызған шағы. Ал бұл дүкеннің сөрелеріндегі қажетті тауар көзің жауын алады және бағаларда қол жетімді. Әр тұтынушы өз талғамына сай кеңсе тауарларын, оқу құралдарын, балалар әдебиеті мен кәдесыйларын алуан түрін сатып алуға болады. Веселая идея плюс супермаркетінің сөрелерінен мектеп оқушыларының бар қажеттілігін табуға болады. Дәптерлер, қарындаштар мен қаламдар, желімдер мен кетіргіштер, бояу сөмке, сурет құралдары, әдебиет кітаптар, альбомдардың алуан түрін көріп, талғамыңыз бен қалтаңызға сай еркін таңдау жасай аласыз. Веселая идея плюс дүкені тұтынушыларға сапалық қызмет көрсетеді және сатушылары сыпайылықпен кез келген адамға қол ұшын созуға ұмтылады. Сонымен қатар кез келген мерекені есте қаларлықтай қылып ұйымдастыруға қажетті заттарға арналған сөрелер де көздің жауын алады. Дүкенге жеткізілген жаңа өнім түрлері жөнінде әлеуметтік желі арқылы біліп отыруға мүмкіндік бар. Очень хорошо отношусь к этому магазину.
Мен бұл дүкенді ұнатамын, себебі таңдау әрқашанда мол. Жыл сайын оқушыларға бар қажетін осынан келіп сатып алып беремін. Супермаркет Алтын Алма базарының 3-ші секциясындағы 13-ші корпуста орналасқан. Сондай ақ қажетімізді Жақанша Досмұхамедов көшесі 51 мекен жайындағы 2-ші дүкеннен де сатып алуымызға болады. Шахарымызда Қындыстон ішіктер жәрменкесі әлі де жалғасуда. Ресейдің Пятигорск қаласынан әкелінген Союз Меха компаниясы өндірген тондардың 5000-нан астам түрлері жеңілдетілген пайыздармен сатылуда. Тондар мен ішіктердің көрмесін арна тілшісі тамашалап қайтты. Назар аударайық. Союз Меха компаниясы әлемдік нарықта 30 жыл бойы өз өнімдерін сатып келеді. Ал біздің елімізде небәрі 3 жыл ішінде өз тұтынушыларын қалыптастырып үлгерді. Көздің жауын алатын әртүрлі тон ішіктерді бүгінде шаһарымыздағы мұз айдыны сарайында өтіп жатқан жеңілдіктер жәрменкесінен табуға болады. Пятигорск қаласынан алып келінген жәрменке Орал қаласында бірінші рет болып тұр. 27 тамыздан 13 шілдеге дейін болады. 3000-нан астам шубалардың түрі бар. Бөліп төлеуге, яғни банк арқылы бөліп төлеуге алуға болады. Жәрменке мұз сарайында орналасқан, таңғы сағат 10-нан кешкі сағат 8-ге дейін жұмыс істейміз. Көрмеде тон ішіктердің 5000-нан астам түрі бар. Талғамыңызға сәйкес көңіліңіз қалаған түсін таңдап алуға болады. Сонымен қатар қолма-қол сатып алушыларға 40%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған. Сондай-ақ тондарды несие арқылы рәсімдеу мүмкіндігі бар. Әркім өзінің қалтасына қарай, енді рассрочкаға да беріп жатыр, кредитке де беріп жатыр. Болады сияқты ғой алуға. Ұнады ма өзіңіз? Ұнайды ғой, барлық размерлер бар, түстері де бар. Әркім өзінің қалауына қарай. Қындыстон ішіктер жәрменкесі тамыз айының 13-ші жұлдызына дейін аптасына 7 күн күндізгі 10:00-ден кешкі 19:00-ге дейін өз тұтынушыларын күтетін болады. Мекенжайы Евразия даңғылы 236 мұз айдыны сарайы. Құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтармен кездескенше аман сау болайық. Ауа райының демеушісі Эко Ойл жанар жағармай бекеттер желісі. Ұтыс ойындарына қатысып, Азайыс Эко Ойлдың миллионер атаныңыз.